Қазақстан экономикасының макроэкономикалық көрсеткіштері алдыңғы жылдардағымен салыстырғанда жақсы нәтиже көрсетіп отыр. Әсіресе ауыл шаруашылығы, құрылыс және өнеркәсіп салаларында жақсы өсім бар. Мұндай қорытындыны Статистика комитетінің мемлекеттік әлеуметтік экономикалық жағдайы туралы жарияланған ақпарат негізінде жасауға болады. Сәлеметсіз бе? Эфирде экономика мәселелері бағдарламасы және мен Ернар Мұңжанов. Бүгін біз еліміздің экономикалық әлеуметтік көрсеткіштері бойынша 11 айдың қорытындысы туралы әңгіме өрбітеміз. Бүгінгі бағдарламамыздың қонағы экономикалық зерттеулер институты басқарма төрағасының орынбасары Бауыржан Ғалиақбарұлы. Студия қонағымен экономикалық өсімнің жай-жапсары жайлы талқылайтын боламыз. 2017 жыл қазақстандықтардың үміттерін қаншалықты ақтады? Нақты табыстар біз күткендей болды ма? Тұтыну нарығы қаншалықты жанданды? Сарапшылардың пікірінше, тұтастай алғанда Қазақстан экономикасы жыл аяғында жақсы нәтиже көрсетті. Бүгінгі таңда Қазақстанда 8 ірі мемлекеттік бағдарлама бар. Цифрлық технологиялар негізінде перспективалық салаларды дамытудың стратегиялық жоспары Цифрлық Қазақстан мемлекеттік бағдарламасында айқындалған. Ал Нұрлы жер бағдарламасы тұрғын үй құрылысын қамтамасыз етуге бағытталып отыр. Сонымен қатар, қазір еліміздің әрі қарай дамуында маңызды рөл атқаратын құжаттардың бірі Стратегия 2025 жобасы. Бұл құжат Қазақстан экономикасының барлық салаларын қамтиды. Экономикадан бастап, мәдениет, әлеуметтік сала, адам құқықтары және барлық мемлекеттік саясат кеңінен талқыланады. Бүгінгі біздің қонағымыз экономикалық зерттеулер институтының басқарма төрағасының орынбасары Бауыржан Мұқан. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз. Сізге қояр бірер сұрағымыз бар. Қазақстандағы мемлекеттік бағдарламалар қаншалықты тиімді жүзеге асып жатыр? Дамыған елдердегі ұқсас жобалармен салыстырған кезде оны қаншалықты баға бере аласыз оларға? Қазіргі таңда мемлекеттік бағдарламалардың жүзеге асыруы, әзірленуі және тағы басқа мәселелердің өзекті болып отырған себебі ол барлық әлеуметтік экономикалық жағдайды жақсартуға қатысты тікелей бағытталған. Сондықтан кез келген бағдарламаны алсақ, денсаулық сақтау, білім саласы, өндірісті дамыту, бизнесті дамыту және жұмыспен қамтуға қатысты үлкен-үлкен бағдарламаларды қарастыратын болсақ, бұлардың өзектілігі өте жоғары. Себебі бұл ең біріншіден алға қоятын мақсат жұмыс күшін қамту, жұмыспен қамтамасыз ету, өндірісті дамыту, экспортқа шығару және басты мәселе ол адами капиталдың үлкен әлеуетін көтеру деп есептейміз. Осы таңда бұл бағдарламалардың өзектілігі жоғары. Жақында Стратегия 2025 бағдарламасы қабылданады деп күтіліп отыр. Осы құжатты дайындаған сарапшылар 2025 жылға дейін қол жеткізуімізге тиіс ең негізгі 7 мақсатты анықтады. Экономиканың өсуінің негізгі драйвері болатын шикізаттық емес сектордың дамуы, халықтың денсаулығын жақсарту және орташа өмір сүру ұзақтығын 75 жасқа дейін ұлғайту, білім беру жүйесін дамыту, 100 миллион шаршы метр тұрғын үй құрылысын жүргізу және онымен 1 миллион отбасын қамтамасыз ету, кәсіпкерліктің дамуы және жаңа 500 мыңға жуық кәсіпкерліктің пайда болуына жағдай жасау, экономикадағы мемлекеттің үлесін ішкі жалпы өнімде 15%-ға дейін қысқарту, жоғары кәсіби мемлекеттік қызметті қалыптастыру. Қазір біз үкіметпен 2025 стратегиялық бағдарламасын қабылдап жатырмыз. Онда қоғам алдында 7 үлкен және жауапты мәселе қойылған. Сол мәселенің ішіндегі ең жауаптысы қайсы, ең күрделісі қайсы? Оны орындауға біз қазір дайынбыз ба? Оны жүзеге асыруға қанша қаржы кететіні есептелген бе? Қазіргі таңда стратегиялық жоспарлау жалпы 2025 жылға арналған бағдарлама әзірлену үстінде. Негізінде бұл стратегиялық жоспарлаудың 2020 бағдарламасының жалғасы болып есептелінеді. енді қойған сұрағыңызға байланысты қайсысы маңызды немесе маңызды емес деп тікелей баға айта алмаймыз, өйткені берілген 7 жүйелі шаралар сәйкесінше соны іске асыратын 7 басымды бағыттардың әрқайсысының өзінің шоқтығы биік, әрқайсысының өзінің алдыға қойған үлкен бағыты бар, стратегиялық бағыты бар. Енді стратегиялық бағытқа келетін болсақ, бұл жерде ең бастысы адами капиталдың дамуы, жоғары технологиялық экономиканың салаларын дамыту, бәсекелестік және бәсекеге қабілетті бизнесті дамыту, мемлекеттің құқықтық форматын жоғарылату, тағы сол сияқты барлық бағыт әрқайсысы өзінше жеке болып есептеледі. Бұл енді стратегиялық жоспарлаудағы ең басты мәселе бұл қойылып отырған алдыға меже. Қандай біз мақсатты индикаторларға қол жеткіземіз дейді. Егер бұл мақсатты индикаторларды біз алдыға қоятын болсақ, ол біріншіден мысалы шикізаттық емес тауарлар мен қызметтердің экспортын жоғарылату, сәйкесінше оның көлемін ұлғайту, еңбек өнімділігін жоғарылату, кіші және орта бизнестің жалпы ішкі өнімдегі қазіргі таңда тұрған 16,5%-дан мысалы 19%-ға жоғарылату. Содан кейін ұлттық валютадағы жаңағы судный портфель дейміз ғой, соның шамасын 50%-ға дейін жеткізу жалпы ішкі өнімге шаққанда. Сонда межелер бар. Енді қайсысы басымырақ деп жаңа айтып кеттім, барлығы да басымды, бірақ бүкіл айтылған индикаторлар қаншалықты қол жеткіземіз деген сұрақ бұл жерде көп алаңдатуы мүмкін, жалпы қоғамды да, халықты да. Бұл жерде әрқайсының өзінің жеткізу индикаторларына үкімет тарапынан, қоғамдық ұйымдар тарапынан біршама күш жұмсалынып жатыр әрине. Бірақ енді көңілге күдік ұялатайық деп айтып тұрған жоқпын. Бұл жерде қиындығы сол жерде тұрған жаңағы мақсатты индикаторлардың ішінде өңірлердің жалпы ішкі өнімдегі дамуының арасындағы айырмашылықты қысқарту қазіргі таңда сол индикаторлардың бірі болып табылады. Жалпыдан нақтыға көшейік. 2017 жылы Қазақстан кең ауқымды нұрлы жер тұрғын үй бағдарламасын іске асырудың бірінші кезеңін бастады. Бұл жобаның негізгі мақсаты тұрғындарды қолжетімді пәтерлермен қамтамасыз ету, тұрғын үй құрылысын ынталандыру және ипотекалық несие беру нарығын жандандыру. Бағдарлама көптеген бағыттарды қамтиды. Олардың ішіндегі ең танымалы және сұранысқа ие бұл тұрғын үй құрылыс жинақ жүйесі арқылы несиелік тұрғын үй. Онда бастапқы жарна 30%-дан басталса, ал несие беру жылдық есеп бойынша 5%-ды құрайды. Нұрлы жер бағдарламасының ең басты ерекшелігі мемлекет тарапынан тұрғын үй салу мәселесіне түбегейлі жаңа көзқарастың қалыптасуында. Атап айтқанда, нарықтық тетіктерді дамыту арқылы халықтың тұрғын үймен қамтамасыз етілуіне жағдай жасау. Мәселен, бағдарлама құны төмен үйге сұраныс пен ұсынысты ынталандыруға арналған 5 бағытты қарастырады. Нұрлы жер бағдарламасының бірінші бағыты ипотекалық несиелерді субсидиялау арқылы ипотекалық кредиттеуді қолдау, ипотекалық несие беру үшін 521,000 бірлік коммерциялық үйді саудаға шығару жоспарлануда. Тек 2017 жылдың республикалық бюджеті сыйақы мөлшерлемесін субсидиялауға 10 миллиард теңге қарастырған. Бұл сома шамамен 8,000 несие беруге мүмкіндік береді. Екінші бағыт – жер учаскелеріне қажетті инфрақұрылымды тарту арқылы жеке тұрғын үй құрылысын дамыту. Жеке тұрғын үй құрылысы үшін 664,000 жер учаскелерін бөлу жоспарлануда. Бағдарламаның үшінші бағыты – тұрғын үй құрылыс жинақ банкінің инвесторлар үшін тұрғын үй құрылысы көлемінің ұлғаюы, 280,000 тұрғын үй салу көзделіп отыр. Төртінші бағыт – халықтың әлеуметтік осал топтары үшін төлемсіз жалға берілетін 35,000 тұрғын үй құрылысы. Бесінші бағыт – құрылыс компаниялары үшін несие сыйақысының бір бөлігін жабу арқылы жеке құрылыс салушыларын ынталандыру. Бұл бағытты дамыту ипотекалық несиелерді субсидиялаумен ұқсас болады. Нұрлы жер бағдарламасы 15 жылға есептелген және 2031 жылы аяқталатын болады. Оны жүзеге асыруға 1,8 трлн теңгеден астам қаражат бөлінеді және оның 1,2 трлн инженерлік желілер үшін. Жалпы алғанда бағдарлама шеңберінде 1,5 миллионнан астам отбасы баспанамен қамтамасыз етіледі деп жоспарлануда. Енді нұрлы жер бағдарламасы туралы айтатын болсақ, ол қазіргі экономикалық жағдайда қаншалықты бізге қажет? Оны жаңғырту керек пе? Біздің білетімізше, кейбір банктер ғана онымен жұмыс істейді. Неге барлығы онымен жұмыс істемейді? Сөзсіз, бұл нұрлы жер бағдарламасы халықты тұрғын үймен қамтамасыз етуге тікелей мақсат етіліп қойылған бағдарлама, әрине ол өзекті қажет біріншіден. Нұрлы жер бағдарламасының жалпы биылғы жылға қойған мақсаты бойынша 10 миллионнан астам квадрат метр пайдалануға ену керек, немесе 99 мың пәтер жүзеге асу керек, немесе пайдалануға берілу керек. Қазіргі таңда 87%-ға дейін бұл меже орындалды, яғни 8,8 миллион квадрат метр кірген эксплуатацияға, немесе пайдалануға. Бұл бағдарламаның шеңберінде көптеген институттар, қаржылық институттар қатысып жатыр, ол жүзеге асырылып жатыр. Сұрағыңызда қойған төркініңіз өте дұрыс, бұл қаншалықты керек дегенге жауап бердім. Енді бұл бағдарламаның банктердің барлығы кіре беру шарт емес. Біріншіден бұған көптеген сол бұл бағдарламаға қатысты шарттарына сәйкес әр банк өзінің кредиттік портфелін немесе тәуекелдерін ескеріп барып кіреді. Ал енді қазіргі таңда бұл бағдарламаға қатысып отырған 10 банк бар. Ал неге бұл банктер, бүкіл Қазақстан банктер бұл нұрлы жер бағдарламасына атсалыспайды, бұнымен кіріспейді деген сұраққа жауап беретін болсақ, бұл жерде бірнеше мәселе бар. Біріншіден, кез келген несиелік шартты қарастырған кезде қарыз алушы өзінің қарызын белгілі бір ретпен жабады. Ол біріншіден жағы негізгі қарызды жабу, қазіргі таңдағы нұрлы жер бағдарламасындағы шарты қарызды жабу, негізгі қарызды жабу, процентін жабу, өтемақысын жабу. Сонымен төртінші, банктың өзінің тікелей шығынын жабу. Осы төрт тізбекпен кезек-кезек жабылады өзінің басымдылығы бойынша. Бұл көптеген банктерге қолайсыз. Екіншіден, кез келген банктың осы бағдарламаны жүзеге асыруға байланысты түсетін маржасы 4%. Сәйкесінше банктер бұған бармайды. Ниеттемес. Цифрлық технологиялар елдің барлық азаматтарына және органдардың жұмысына бір қатары жеңілдіктер алып келді. Халық пен бизнестің мемлекеттік қызметтерге қол жетімділігін жеңілдету, ақпарат алмасуды жеделдету, жаңа бизнес мүмкіндіктерінің пайда болуы, жаңа цифрлы өнімдерді құру және басқалар. Заманауи технологиялардың даму үрдісін одан әрі жетілдіруде елбасы Цифрлық Қазақстан мемлекеттік бағдарламасының бастамашысы болды. Оның негізгі мақсаты сандық экожүйені және Қазақстан экономикасының бәсекеге қабілеттілігін дамыту арқылы халықтың өмір сүру сапасын арттыру. Үкіметтің жоспарларына сәйкес цифрлық экономика қарқынмен өсу керек. Ол жалпы экономикалық өсуден әлдеқайда тез және Қазақстан 2025 жылға қарай цифрлық бәсекеге қабілеттілік рейтингінде 30-шы орынды иеленуі тиіс. Цифрлық Қазақстан бағдарламасы бойынша 3 негізгі қағидаттар анықталды. Флагмандық салаларды цифрландыру, ең озық технологияларды енгізу және жұмыс істеуде ең үздік сандық әдістерді пайдалану. Цифрлық Қазақстан мемлекеттік бағдарламасын іске асыру 4 негізгі бағыт бойынша жүзеге асырылатын болады. Ең алдымен сенімді, қолжетімді, жоғары жылдамдықты және қауіпсіз сандық инфрақұрылымды дамытуды қарастыратын цифрлық жібек жолы бағыты. Екіншісі, шығармашылық қоғам деп аталады. Бұнда шығармашылық қоғам сандық экономиканың құзыреттілігі мен дағдыларын дамытуға серпін береді. Халықтың саналы сауаттылығын арттыруға мүмкіндік беретіндігі айқындалады. Экономикалық секторлардағы сандық трансформациялар экономиканың әртүрлі салаларын бәсекеге қабілеттілігін арттыру үшін жаңа технологияларды кеңінен енгізуді қамтамасыз етеді. Прогрессивті сандық үкімет бағытының ары қарай дамуы электронды және мобильді үкімет жүйесін жетілдіруге, сондай-ақ мемлекеттік, қызметтерді оңтайландыруға кепілдік береді. Елдің цифрлық Қазақстан бағдарламасын іске асырудан күтілетін дивидендтері мемлекеттің стратегиялық мақсаттарына сәйкес айқындалады. Экономикалық сарапшылардың пікірінше, осы мемлекеттік бағдарламаның нәтижесінде 2022 жылға қарай таукен өнеркәсібіндегі еңбек өнімділігінің өсуі 38,9%, өңдеу өнеркәсібінде 49,8%, көлік саласында 21,2%, ауыл шаруашылығында, орман және балық шаруашылығында 45,1% өсім жоспарланып отыр. 2022 жылға қарай бөлшек сауданың электрондық саудадағы үлесі 2,6%-ды құрайтын болады. 2022 жылы цифрландыру есебінен құрылған жұмыс орындарының өсуі 300,000 адамға жоспарланған. Сонымен қатар, осы бағдарламамен 2022 жылға қарай мемлекеттік қызметтерді электронды түрде алу үлесін 80%-ға жоғарлату көзделіп отыр. Интернет пайдаланушылардың үлесі 82%-ға дейін, ал халықтың саналы сауаттылығын 83%-ға дейін арттыру жоспарланған. Қазір барлығымыз цифровизация туралы айтып жатырмыз. Бірақ Қазақстанның бұл тараптан тарихында болмаған нәрсе. Қазақстанда бұл салада ірі кәсіпорындар да, ғылыми зерттеу институттары да жоқ. Ол бізге қаншалықты керек? Бұдан біз не күтеміз? Цифрлық Қазақстан бағдарламасы қазіргі таңда ең өзекті бағдарламалардың бірі болып табылады. Өзіңіз білесіз, қазіргі бәсекелестік жағдайдың туындап жатқанында жаңа технология, инновациялардың күн санап өсіп, олардың коммерциализациясы, нарыққа енуі, импортталынып жатқан жағдайында бұл бағдарлама өте өзекті болып табылады. Біріншіден, цифрлық Қазақстандағы ең басты қойып отқан бұл бағдарламадағы мәселе, бұл жалпы жаңа технологиялық цифр экономика салаларында цифрландыру. Одан кейін бізге қазіргі таңда ең басты мәселе ол мемлекет тарапынан осы цифрлық бағдарламаларды жүзеге асыруға байланысты үкіметтің цифрлық сол бағытта дамуы, содан кейін жібек жолын цифрландыру, адами капиталды дамыту, жасыл экономикаға байланысты инновациялық жүйені дамыту осы жалпы цифрлық Қазақстан бағдарламасына еніп отыр. Ал енді бұл жерде көптеген мысалдар келтіруге болады. Германияның өзінде қазіргі таңда олар сұраныс пен ұсынысқа байланысты цифрлық бағдарламаларды көптеп енгізген. Бұл жерде мемлекет тарапынан осы бағдарламаларды, ақпараттық коммуникациялық технологияларды өнеркәсіп өндірістеріне енгізген. Және Қытайда ескеретін болсақ, Қытайда жалпылама интернет ресурстарды өте көптеп, кез келген салада, мобильный приложенияда, басқа жақта оның қолданыс аясы өте көп. Бұл әлемдік деңгейдегі болып жатқан мега тренд. Сондықтан біз бұл көштен қалмауымыз керек, бұл көштің артында қалмауымыз керек, біз бұл цифрлық технологияны дамытуымыз керек әр жерде, кез келген салада. Сондықтан бұл жерде ақпараттық технологиялардың дамуы өте бізге өте қажет, сәйкесінше бұл өзекті болып табылады. Жақсы, мазмұнды әңгімеңіз үшін үлкен рахмет сізге. Рахмет. Биылғы жылы қабылданған барлық мемлекеттік бағдарламалар және Қазақстанның ұзақ уақыттағы дамуына арналған стратегия 2025 табысты және өнімді жүретініне сеніммен қарауға болады. Сол арқылы біз экономиканың шикізаттық емес секторларының дамуына, өңірлік нарықтардың қалыптасуы және нығаюына қол жеткіземіз деп ойлаймыз. Дегенмен, барлық қабылданған бағдарламалар оңай жүзеге аса қойған жоқ. Соның ішінде Нұрлы жер жобасы әзірге кішігірім қиындықтарға тап болып отыр. Оның басты себебі банктердің ипотекалық несиелеуі баяу жүргізілуінде және қарыз алушылардың аз болуында. Қысқаша айтқанда, үкіметке әлі де ойластыру қажет көптеген мәселелер бар. Оларды шешу Қазақстан экономикасында маңызды рөл атқарады. Алайда ол мәселелердің басы 2017 жыл басталғанмен, біз олармен 2018 жылға аяқ басып отырмыз. Ал әзірге біздің бағдарламамыз аяқталды. Сіздерге келе жатқан жаңа жылда тек табыс, бақыт және тұрақтылықты тілейміз. Кездескенше.